Атыраулық студенттер бүкіл адамзат тарихындағы ірі техногендік апатты жоюға қатысқан Чернобыль ардагерлерімен кездесті. Ел тәуелсіздігінің 30 жылдығы мен Чернобыль апатының 35 жылдығына арналған дөңгелек үстел Халел Досмұхамбетов атындағы Атырау университетінде өтті. Жарылыс куәгерлері қазір қандай проблемаға назар аударуды сұрайды. Жиынға әріптесім Қымбат Тайырқызы қатысып келді. Сюжетіне ден қояйық. Внимание! В связи с аварией на Чернобыльской атомной электростанции в городе 1986 жылдың сәуір айы Украинада болған ірі апат күллі адамзатты дүрсілкіндірді. Ол кезде 40-нан астам халқы бар Припять қаласы тұрғындарының көңілі көтеріңкеді. Әсіресе балалар шат-шадыман. Жергілікті жұрт 1 мамыр бірлік күнін тойлауға қызу дайындық үстінде. Кенеттен қаладан 2 шақырым жерде орналасқан Чернобыль атом электростанциясында жойқын жарылыс болды. Апаттың зардабын жоюға 500 мыңнан астам адам қатысты. Олардың 1500-ге жуығы атыраулықтар. Студент жастармен бірлескен дөңгелек үстел барысында ел тарихында болған жарылыстардың кесірі жайлы жан-жақты ақпарат жастардың назарына ұсынылды. 1949 жылы 29 тамыздан бастап, қазіргі Семей, Павлодар, Қарағанды облыстарының түйіскен жерінде орналасқан атом қаруын сынайтын өңірде 1949 жылдан 1989 жылдың 19 қыркүйегіне дейін 343 рет атом қаруы сынақтан өткізілген. Оның 113-ші жердің бетінде, қалғандары жердің астында өткізілген. Біз өзіміз көп білмейміз. Енді артынан қазір тарихтың беттеріне жазылып атыр. Бізмен көршілес Маңғыстау облысының жерінде де 1967-1970 жылдары атом қаруы сыналып, жасырын түрде 3 рет жердің астында ядролық қару сыналған. Жақында жойқын жарылысқа қатысқан азаматтардың статусы Отан соғыс ардагерлерінің дәрежесімен теңестірілді. Алайда бас қосуға жиналғандар апат куәгерлеріне жеткілікті деңгейде көмек көрсетіліп жатқан жоқ дейді. Біздер сонау кеңес одағында соған шақырылып, сол Чернобыль апатын жоюға ерлік ісін көрсеттік. Бұл болашақ жастарға үлкен патриоттық мәні бар деп ойлаймын. Сонда да осы біздерде әлінгі дейін осы Қазақстанның бүкіл облыстарында ескерткіш орнатылса, біздің Атырау облысы сол жағынан кенже қалып отыр, әлінгі дейін қойылмайды. Бірақ акиматтағылар айтып отыр, осы қысқа дейін күздің ішінде қойылады деп. Тағы бір айтып кететінім, біздерде банағы Чернобыль ардагерлері көбі әлігі көбі мүгедек қой енді. Санаторий мәселесі, банаға әлінгі дейін демала алмай отырмыз. Өзіміздің госпиталіміз бар, бірақ банағы жағынан сол санаторий жоқ. Шарада Чернобыль апатының 35 жылдығы мен ел тәуелсіздігінің 30 жылдығына орай ардагерлердің жартысы Атырау облыс әкімінің орынбасары Бақытгүл Хаменованың алғыс хатын еленсе, өзгелері кеудесіне Қазақстан Республикасы төтенше жағдайлар министрлігінің төтенше жағдайдағы ерлігі үшін төсбелгісін тақты. Қымбат Тайырқызы, Артур Бұлтпанов, жаңалық қызметі.